Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі сабақтың тақырыбы сұраныс, ұсыныс, нарықтық тепе-теңдік. Бүгінгі сабақта біз сұраныстың заңы мен сұраныстың мәнін, ұсыныстың мәні және нарықтың тепе-теңдігін қарастырамыз. Сұраныс дегеніміз төлем қабілеттілігі бар қажеттілік. Сұраныс тұтынушылардың белгілі бір уақытта берілген баға бойынша тауарлар мен қызметтердің берілген көлемін сатып алуға деген дайындығын көрсетеді. Сұраныстың мәнін толық түсіну үшін төмендегідей ұғымдарды енгіземіз. Сұраныс саны, сұраныс бағасы және сұраныс көлемі. Сұраныс бағасы дегеніміз тұтынушылардың берілген игіліктің көлемін сатып алу үшін төлеуге дайын және төлей алатын максималды бағасы. Тұтынушылар бұл жерде игілікті сатып алуда өздерінің мүмкіндіктерін толық көрсете алуы керек, яғни нарықта қолындағы қаражатын толық жұмсай алуы тиіс. Сұраныс көлемі тұтынушылардың ағымдағы баға мен берілген уақыт бірлігінде сатып алғысы келетін игіліктерінің максималды саны. Нарық жағдайында тұтынушылар игіліктердің берілген жиынын тұтынады деген болжам жасалады. Сұраныс саны дегеніміз игіліктің бағасы мен сол игілікті сатып алу көлемі арасындағы кері байланысты сипаттайтын нарықтық ұстаным. Сұраныс функциясы ол сұранысқа әсер ететін әртүрлі факторлардың өзгеруінен сол сұраныс көлемінің өзгеруі сипатын бейнелейтін тәуелділік. Әрине, сұранысқа әсер ететін маңызды фактор баға болып табылады. Сұраныстың қисығы ол сұраныс заңының графикалық көрінісі. Ол тұтынушылардың әртүрлі бағаларда сатып ала алатын игіліктерінің көлемін көрсетеді. Сұраныс қисығы теріс келбеулі болып табылады. Ұсыныс сатушылардың белгілі бір уақытта игіліктердің берілген көлемін белгілі бір баға бойынша нарыққа сатуға деген даярлығы немесе сата алу қабілеті. Ұсыныс функциясы ұсынысқа әсер ететін әртүрлі факторлардың өзгеруінен сол ұсыныс көлемін өзгеру сипатын бейнелейтін тәуелділік. Ұсынысқа әсер ететін факторларға байланысты ұсыныс қисығы өзгеріске ұшырайды. Енді нарықтық тепе-теңдіктің қалыптасуы үшін тепе-теңдік баға мен және тепе-теңдік көлем қажет. Нарықтық тепе-теңдік дегеніміз берілген баға бойынша игіліктерге деген сұраныс көлемі, оның сол игіліктің ұсыныс көлеміне тән болған кезеңдегі орын алатын нарықтың қалыптасқан жағдайы. Тепе-теңдік баға дегеніміз сатып алушылар мен сатушылардың өзара әрекеттері нәтижесіндегі сұраныс бағасы мен ұсыныс бағасын теңестіретін ортақ баға. Тепе-теңдік көлем сатып алушылар мен сатушылардың өзара әрекеттестері нәтижесінде сұраныс көлемі мен ұсыныс көлемін теңестіретін ортақ сату және сатып алу көлемі. Енді суретте өздеріңіз көріп отырсыздар. Е нүктесі ол нарықтың тепе-теңдігін орындайды. Тепе-теңдік баға ол П, ал Q дегеніміз ол тепе-теңдік көлем болып табылады. Нарықтық тепе-теңдік кезінде экономикалық субъектілер мен өз мақсаттарына жетеді. Сатып алушылар да сатушылар да ұтады, яғни тұтынушы өз қажеттіліктерін толық қанағаттандырады, ал фирмалар пайдасын мейлінше арттырады. Енді осы графикте өздеріңіз қарап отырсыздар, үстіңгі жағында артықшылық пен, ал енді астыңғы жағы тапшылықты белгілейді. Артықшылық ол нарықтық баға тепе-теңдік бағадан жоғары болғанда ұсыныс көлемін сұраныс көлемінен артып кетуі. Тапшылық ол нарықтық баға тепе-теңдік бағадан төмен болғанда сұраныс көлемінің ұсыныс көлемінен артып кетуі. Осыларды төмендегі сурет арқылы сипаттауға болады. Енді есепті қарастырайық. Есептің шарты тауарға сұраныс келесі функциямен бейнеледі. Q'ды
тең 200 минус 2P. Ал ұсыныс төмендегідей QS тең 130 қосу 5P. Мұндағы бізде QD және QS сұраныс пен ұсыныс көлемі. Ал P ол баға болып белгіленеді. Осы деректерді пайдаланып тепе-теңдік баға мен тепе-теңдік өнім көлемін анықтаймыз. Шешуі. Екі функцияны теңестірген кезде бізде 200 минус 2P тең 130 плюс 5P болып теңсіздік шығады. Соны шығарған кезде бізде P тең 10 болып табылады. Енді осы 10 санын біз функцияға қоямыз. QD тең 180 болады, QS тең 180. Әрине, біз E нүктесін таптық. Тепе-теңдік нүктесі ол 10 мен 180 болды. Енді қисығын құрастырған кезде біз бағаны белгілейміз. Мұнда P 5, 10, 15 деп өзіміз қоямыз. Енді функцияларға сандарды қоямыз. Сұраныс пен ұсыныс 180 болып есептелінді. Масштабы 1:10 деп аламыз. Енді қисықты құрастырған кезде, сызған кезде біз ординатаға бағаны белгілейміз. 5, 10, 15 деп, ал абсциссаға сұраныс пен ұсыныстың көлемін қоямыз. Осы біздің сабағымыз аяқталды. Әдебиет белгіленіп тұр. Ол Жолдасова және Есенғалиеваның оқулығын қарастырасыздар. Үй жұмысына есептерді өздеріңіз көріп отырсыздар, соны шығарып келесіздер.